Газға наз айтқандар. Алматы облысындағы Шамалған ауылының тұрғындары бүгін әкімдік алдына жиналды. Олар газ бағасының неге аспандап кеткен түсінбей жүр. 90 айына газ үшін төлем 10-15 мың теңгеге көп келген. Шамалғаннан өзге Жандосов, Шалқар, Қайрат, Еңбекші, Құмарал, Үштерек ауылдары мен Дархан саяжайда осында жағдайға тап болған. Бұл елді мекендерге көгілдір отынды Сигма газ компаниясы таратады. Бағасы текше метрі 34 теңге 75 тиын, ал Қаскелен қаласында газдың текше метрі 26.89 теңге. Бірақ көгілдір отынды Қаскеленге басқа компания таратады. Сигма газдың өкілі қазіргі тарифті монополияға қарсы мекеме бекіткенін айтады. Әрі баға жазда өскен, бірақ күн жылыда шығын аз болғандықтан айырмашылық сезілмеген дейді. Өткен айда 20 мың төлеген, ноябрь айында. Декабрь айына келгенде 34 мың теңге төлеуге тура келді. Ондай айырмашылық тарифтің қымбаттауынан болуы мүмкін емес. Ол газдың сапасына байланысты. Қазір 60-қа қойып қоясың, күні түні 60-пен тұрады. Соның кейін әрине газдың расходы көп болғаннан кейін оның ақшасы да көбейеді ғой. А газ таза емес. Газдың құрамында примесьтер көп. Комиссия құрамыз, антимонопольный мекемені шақырамыз. Біріншіден бұлардың жұмыстарын тексеруіміз керек. Сонан кейін өздерінің жұмысында жаңағы тарифінің орындалуында кемшіліктер болса, біз оларға талабымызды қоямыз да, сол талаптарды орындауға мәжбүрлейміз.